интернет арқылы Википедияға мысалы кіріп, 100 есе ақпаратты аздау табуға мүмкіндік бар. Әрине, бұл үлкен проблема. Мысалы, алдағы уақытта көптеген жаңа технологиялар, жаңа жобаларды ашып жатырмыз, бірақ біздің азаматтар ақпаратқа қол жетімді болмағаннан кейін, әрине, көп проблемалар шешілмей қалады. Тек қана мынау жоғары білім емес, оқу орындарын емес, қосымша күндегісі күнде әр азамат өз білімдерін жаңартып отыру керек. Енді Википедияның ерекшелігін жаңа айтылып кетті, бұл ашық бүкіл қоғам болып жасаймыз. Енді біздің қазақта жалпы ұғымдарымызда басты бір принциптарымыз бар, мысалы көп болып жасайтын бірлік бар жерде тірлік бар деген сол себепті мынау Википедияның өзі де ашық, әр адам өзінің үлесін қосып бүкіл ортақ керемет дүние жасау. Сол себептен бұл бастама өте жақсы болып жатыр. Мемлекет тарапынан, үкімет тарапынан жаңа депутаттық сауалға жауап беріп осын қолдаймыз деген ой айтылды, бірақ дегенмен де ол мемлекет тарапынан жасалған бір, ал тікелей қоғамдық ұйым құрылып осы жұмысты бір қолға алған өте керемет нәрсе деп есептеймін. Себебі бұл бірінші кезекте бүкіл қоғамға, ашық қоғамға керек. Сол себептен мынау жалпы осы жұмысқа мен сәттілік тілегім келеді. Енді біз тек қана ақпарат толықтыру емес, ұйымдастыруымыз керек. Бүкіл қазір мәдени мұра бойынша жасалған көп дүниелер бар, энциклопедияның ішінде жасап жатқан көп дүниелер бар. Бұл мемлекет тарапынан қаржы бөлініп, бірақ бүгінгі күні әр жерде жатыр. Кейбіреулер цифрлық түрде жасап дайындалып қойған, бірақ ол Википедияда жоқ, өкінішке орай. Соның барлығын салу керек. Оқу орындары қаншалықты жаңағы диплом қорғап жатыр, жаңағы әртүрлі ғылыми жұмыстар бар, оның барлығы қазір ақпаратты интернетте жоқ, өкінішке орай. Соның барлығын салып үлкен жұмыс жүргізу керек. Содан басқа енді парламент тарапынан, өздеріңіз білесіздер, бұл Википедия энциклопедиясы өз деңгейінде қызмет атқару үшін заңға да біраз өзгеріс енгізуіміз керек. Оны қазір келісіп сол мәселені ақылдасып отырмыз. Мысалы, Википедия Creative Commons жобасымен жұмыс істейді. Ол міндетті түрде авторлық құқықтарды қалай сақтау керек, және ашық тегін пайдаланатын мүмкіншіліктер бар, немесе тегін емес түрлері бар. Мысалы, автор оған келісіп жаңағы өз туындысын салатын болса, ары қарай сондай ашық түрде жасауға мүмкіншілік бар. Осында біз қазір өздеріңіз білесіздер, парламентте заң қаралып жатыр, соның ішіне автор құқық бойынша осы мәселелерді бізде енгізуіміз керек. Болашақта егер де біз осыны заңы негізін жасап қоятын болсақ, алдағы уақытта заңды бұзбай ары қарай дамытуға көп мүмкіншілігіміз болады ғой деп есептеймін.